Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз оксидтер, оксидтердің қасиеттерін зерттеу. Оқу мақсаты оксидтердің жіктелу және қасиеттерін білу, олардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыру. Оксидтер химиялық элементтердің оттекпен түзетін қосылыстары. Жалпы біз элемент X, O, Y деп жазамыз. Бірақ оттектің валенттілігі тұрақты және оның екіге тең екенін ескере отырып, элемент 2, O, Y деп жаза аламыз. Оксидтің құрамына кіретін элементтердің валенттіліктері әртүрлі болуы мүмкін. Егер оксид құрамына кіретін элементтің валенттілігі тұрақты болатын болса, ол бір ғана оксид түзеді. Мысалға, калий оксиді, кальций оксиді және тағы басқа. Егер элементіміз ауыспалы болатын болса, ол бірнеше оксид түзуі мүмкін. Оларды атаған кезде бірінші міндетті түрде элемент атауы, одан кейін оның валенттілігі және оксид деген сөз қосылады. Темірдің 2 және 3 валентті екендігін білеміз. Темірдің 3 оксиді немесе темірдің 2 оксиді сияқты атаулармен атауға болады. Оксидтерді тұз түзетін және тұз түзбейтін деп екіге бөлеміз. Тұз түзбейтін оксидтердің жалпы саны өте аз. Мысалы, оларға көміртектің 2 оксиді, азоттың 1 және 2 оксидтері жатады. Ал тұз түзуші оксидтер химиялық реакция нәтижесінде тұз түзетін оксидтер. Мысал алатын болсақ, мыс оксиді тұз қышқылмен әрекеттесу нәтижесінде тұз түзеді. Кальций оксиді сумен әрекеттесу нәтижесінде кальций гидроксидін түзеді. Химиялық реакция нәтижесінде басқа да тұздар түзілуі мүмкін. Мысалға, мыс оксидіне күкірт алтын оксидін қосу нәтижесінде мыс сульфат, яғни тұз алуға болады. Оксидтердің жіктелуі, яғни біз жаңа айтып өткеніміздей оксидтерді екіге жіктедік. Енді тұз түзетін оксидтердің өзі де 3-ке бөлінеді. Олар қышқылдық, негіздік және екідайлы. Қышқылдық оксидтер бұл бейметалдардың оксидтері және д элементтердің 4, 5, 6, 7 валенттілігіне ие болған оксидтер. Негіздік оксидтер бұл көбінесе бірінші А және екінші А тобының элементтері, сонымен қатар д элементтердің 1 және 2 валентті оксидтерін жатқызуға болады. Екідайлы оксидтер бұлар қышқылдықта негіздікті қасиет көрсете алатын оксидтер. Олардың жалпы саны өте аз. Бериллий, алюминий, германий, мырыш, қорғасын, сонымен қатар д элементтердің кейбір 3 валентті оксидтері де жатады. Оксидтердің алынуы. Біз оксидтердің алынуына қысқаша тоқталайық. Оксидтерді алу үшін ең бірінші металдар мен бейметалдарды тікелей оттегімен тотықтырып алуға болады. Одан кейін күрделі заттарды жағу арқылы да алсақ болады. Барлығымызға белгілі күнделікті өмірде қолданылатын метан газы оттегімен жаққан кезде көмірқышқыл газы және су, яғни оксидтер түзіледі. Шіріген жұмыртқа иісі шығатын күкірт гидридін оттегімен жағу арқылы біз әртүрлі оксидтер алуға болады. Немесе ерімейтін негіздер, тұздар, қышқылдарды жоғары температура қатысында қыздырып айырып алуға болады. Мысалға, темір гидроксидін қыздыру арқылы темір оксидін алуға болады. Немесе ауыспалы валенттілікке ие болған элементтердің төменгі оксидінен жоғарғы оксидтерін алуға болады. Мысалға, күкірттің 4 оксидін ванадий 5 оксиді қатысында ары қарай тотықтырып, күкірт 6 оксидін алуға болады. Оксидтердің физикалық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, оксидтер негізінен 3 түрлі агрегаттық күйде бола алады. Олар қатты газдар, сұйықтар. Барлығымызға белгілі күнделікті өмірде ең көп қолданылатын әлемнің 4-тен 3 бөлігін алған бұл су. Яғни сутек оксиді. Ол сұйық күйінде немесе әртүрлі отындарды жағу арқылы, немесе адам дем шығарған кезде түзілетін көмірқышқыл газы. Ол газ күйінде, немесе құрылыстарда қолданылатын кальций оксиді. Оксидтердің де түстері әртүрлі болып келеді. Олар қызыл қоңыр, қара, жасыл, қою қоңыр, қою көк түсті, ақ түсті сияқты әртүрлі түстері бар. Мысалға, мыс оксиді қара түсті, ал хром оксиді жасыл түсті. Олардың иістері де әр алуан болып келеді. Кейбіреулер иіссіз, кейбіреулер тұншықтырғыш иісті болып келеді. Қолдану. Негізінен оксидтер барлық жерде қолданылады. Ең негізгілеріне тоқталып кететін болсақ, ол су, яғни барлығымызға қажетті күнделікті өмірде ең көп қолданылады. Болмаса күкірт 6 оксиді. Бұл күкірт қышқыл өндірісінде және тамақ өнеркәсібінде қолданылады. Кремний оксиді шыны өндірісінде қолданылса, ал хром 3 оксиді көбінесе шыныларға жасыл түс беруде және керамикада көп қолданылады. Кальций оксиді сөндірілмеген әк, яғни құрылыс саласында қолданылады. Негіздік оксидтердің және олардың химиялық қасиеттеріне тоқтайтын болсақ,
Қышқылмен әрекеттескенде тұз түзетін металл оксидтері негіздік оксидтер деп аталады. Мысалға, оған бірінші А және екінші А тобының оксидтері жатады. Негіздік оксидтер амбебап индикаторын түсін көк түске бояйды. Негіздік оксидтер сумен әрекеттескен кезде негіздер түзеді. Мысалға, натрий оксид сумен әрекеттескенде натрий негізін немесе натрий гидроксидін түзеді. Калий оксиді, кальций оксиді, тек қана магний оксиді суда ерімейді, сондықтан ол химиялық реакцияға түспейді. Қышқылдық оксидтермен әрекеттесіп тұз түзеді. Мысалға, натрий оксиді күкірт алты оксидімен әрекеттесу нәтижесінде натрий сульфаты деген тұз түзеді. Қышқылдармен әрекеттесу нәтижесінде тұз бен су түзеді. Мысалға, мыс оксиді күкірт қышқылымен әрекеттесу нәтижесінде мыс сульфаты және су, яғни тұз бен су түзіп тұр. Амфотерлік оксидтермен де әрекеттесе алады. Литий оксиді алюминий оксидімен әрекеттесу нәтижесінде литий алюминатын түзеді. Сынап пен асыл металдардың оксидтеріне басқа көпшілік негіздер оксидтер қыздырғанда айырылмайды. Яғни, сынап және асыл металдардың оксидтері ғана жоғары температураға шыдамсыз ыдырайды. Сынап оксидін қыздырған кезде сынап және оттегіне ыдырайды. Негізінен негіздік оксидіне бұл бүкіл металдардың оксидтері жатады. Қышқылдық оксидтерге тоқталатын болсақ, бұл көбінесе бейметалдар және Д элементтердің 4, 5, 6, 7 валенттілігіне ие болған оксидтерді айтамыз. Бұлар амбебап индикатордың түсін қызыл түске бояйды. Негізінен қышқылдық оксидтер сумен әрекеттесу нәтижесінде қышқылдар түзеді. Күкірт алты оксиді сумен әрекеттесу нәтижесінде күкірт қышқылын түзеді. Немесе күкірт 4 оксиді сумен әрекеттесу нәтижесінде күкіртті қышқыл түзеді. Тек қана кремний оксиді сумен әрекеттеспейді. Негіздік оксидтермен әрекеттесіп тұз түзеді. Мысалға, ис газы сөндірілмеген әкпен әрекеттесу нәтижесінде кальций карбонатын түзеді. Негізбен әрекеттесіп тұз және су түзеді. Көмір қышқыл газы барий гидроксидімен әрекеттесіп тұз және су түзіп тұр, барий карбонат. Амфотерлік оксидтер және олардың химиялық қасиеттеріне тоқтайтын болсақ, амфотерлі оксидтер әрі қышқылдық, әрі негіздік қасиет көрсетеді. Олар қышқылдармен әрекеттесіп негіздік қасиет көрсетсе, ал негіздік оксидтермен әрекеттесіп қышқылдық қасиеттер көрсетеді. Мысалға, мырыш оксиді тұз қышқылымен әрекеттесу нәтижесінде мырыш хлориді және су түзіп тұр. Бұл жаңа айтқанымыздай негіздік қасиет көрсетіп тұр. Мырыш оксиді калий гидроксидінің сул ерітіндісімен әрекеттесіп, мынандай тұз комплексті қосылысы, яғни калий синкатын түзіп тұр. Енді келесі тапсырмаларды орындаймыз. Мысалы, қазір біз бір тапсырманың орындалуын қарастыратын боламыз. Он 16 грамм күкірт неше грамм кальциймен әрекеттеседі. Бірінші реакция теңдеуін жазамыз. Кальций бізде күкірт қышқылымен әрекеттесіп, сутегін бөліп шығарады. Енді ары қарай жазатын болсақ, 16 грамм күкірт қышқылы болғандықтан бірінші күкірт қышқылының үстіне 16 граммды жазамыз. Міне, 16 грамм. Енді күкірт қышқылының емерін есептейтін болсақ, молекулалық массасы 98 грамм. Ал енді кальцийдің массасын сұрап тұр. Кальцийдің атомдық массасы 40-қа тең, және үстіне М деген жазуды жазамыз. М тең 16 көбейтілген 40 бөлінген 98. Алтыда 53 грамм. Сол сияқты ары қарай есептерді шығарып, маған жіберетін боласыздар.
Одан басқа, мына көріп тұрғандай тапсырмаларды барлығын орындаймыз, акситтердің жіктелуін жазамыз, және қалған тапсырмаларды орындап маған жібересіздер. Үйге тапсырма, күнделік кезектегі тапсырмаларды орындау, мына сілтеме бойынша видеоны қарастыру, аяқталмаған тапсырмаларды аяқтау. Тапсырмаларды орындап болғаннан кейін күнделік кезектегі тапсырма жауаптарын ілу, яғни өздеріңіздің парақшаларыңызда ілесіздер. Немесе 8778-215-6955 номеріне WhatsApp-қа жіберуге, немесе келесі поштаға жіберулеріңізге болады.